Алланың қалауымен, ата-аналарыңыздың тілеуімен, өздеріңіздің жақсылықтарыңызбен, құрметті Нұрсұлтан Мақсатұлы және Айжан Тайырқызы, бүгінгі күнге аман есен жеттіңіздер. Мемлекетіміздің заңды бір отбасы ретінде сіздерді тіркелдіңіздер. Енді Құдайдың алдында сіздерді адалдап, бір-бірлеріңізге адал жұп қып қосып, сіздерге куә болған Мақсат пен Алмат шықсын. Мақсат және Алмат достары куәгерлік ететін. Ол жағына тұрасыздар. Ол жаққа тұрасыздар. Не, болғыларыңыз келмесе, қинамаймыз. Жақсы. Сіздер жақсылап назар салып отырсыздар. Құрметті Мақсатұлы Нұрсұлтан, сіздің кәміл мұсылман перзенті екеніңізге сенеміз. Мен айтқан сөзді қайталаңыз. Ла илаха иллаллах Мұхаммадур Расулуллах. Алла тағаланың жалғыз екендігіне, Мұхаммед пайғамбардың Алланың елшісі екендігіне сенесіз бе? Жақсы. Тайыр қызы Айжан, ла илаха иллаллах Мұхаммадур Расулуллах. Алла тағаланың жалғыз екендігіне, Мұхаммед пайғамбардың Алланың елшісі екендігіне сенесіз бе? Жақсы.